Өзгеде тақырыптар төңірегінде. Газдан улану салдарынан болған өлім. Жылу маусымы алдында облыстың өрт сөндірушілері рейд шараларын жүргізуде. Төтенше жағдай департаменті мамандарының айтуынша, өңірде пешті дұрыс қолданбағаннан қаза тапқан жандар көбейген. Жыл басынан бері Қостанай облысында 824 өрт орын алып, 17 адам қаза тапқан. Өрттің жартысынан көбі тұрғын секторда болды. Ресми статистика бойынша тұтану жиі орын алатын үздік үштікті жекеменшік құрылыс бастайды. Мен көрсеткен статистика ол тікелей өртте қаза болған тұлғалар, яғни ашық от болған жерлер. Өкінішке қарай, соңғы жылдары өрт болмай қайтыс болған адамдар саны көбейіп кетті. Яғни бұл газға тұншығып қалу, улану. Әдетте жылу маусымында тұрғындар жылу пештерін жылу үнемдеу мақсатында жағып жатады және ысырмаларды жауып тастайды. Нәтижесінде адам өліміне алып келетін улану орын алады, дейді. Қостанай облысы бойынша төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Азамат Орынбаев. Азамат Орынбаевтың айтуынша, қайғылы оқиғалардың себебі тек қана пешті қате орнату ғана емес, оларды орнатудағы абайсыздық, ал бұл адам өліміне алып келуі мүмкін. Сонымен қатар, тағы бір мәселе болып, өрт сөндірушілерде аз қабатты секторды тексеруге құқы жоқтығы болып отыр. Ал бұл дегеніміз тұтану профилактикасы жоқ деген сөз. Бізде облыста өртке қарсы бақылауға тек биіктігі 28 метр және одан биік үйлер ғана кіреді. Қостанай облысы бойынша бізде тек екі нысан және Рудныйда бар. Олар мемлекеттік бақылаудағы өрт қауіпсіздігіне кіреді. Олар жоғары дәрежелі қауіпі бар нысандар. Өкінішке қарай, қалған үйлер мен ауылдар облыстық өрт қауіпсіздігінің тексерісінсіз, дейді Қостанай облысы бойынша төтенше жағдайлар департаменті басшысының орынбасары Азамат Орынбаев. Нәтижесінде шлагбаумдарды ауылдарды өздігімен қою, бетон блоктар және дуал заңсыз автотұрақтар. Осындай кедергілердің әсерінен өрт сөндірушілер тұтану орындарына уақытылы бара алмай жатады. Осындай мәселелерді шешу үшін полиция қызметкерлерімен бірге рейдке шығуда. Жүргізушілерге рұқсат етілмеген жерге тоқтаған үшін айыппұл салып жатса, тұрғындардың өз білгендерін істеген үшін әкімшілік жауапкершілік пәтер иелері кооперативінің мойнында. Амангелді ауданының екі ауылында жаңа су құбыры іске қосылды. Екі жыл бойы жүрген құрылыс жұмыстарының құны 500 миллиард теңге. Қаражат Ақбұлақ мемлекеттік бағдарламасының аясында республикалық және облыстық бюджеттен бөлінді. Нәтижесінде 2000-нан астам адамның үйіне ауыз су барды. Биылғы жылы Жангелдин ауданының Торғай ауылында сумен қамту жүйесінің қайта жөндеу жұмыстары басталды. Екі жылдың көлемінде бұл жерде 1 километр 200 метр су жүйелерін қалыпқа келтіріп, ескі ғимараттарды жөндеп, жаңа кәріз жүйесі мен таза суға арналған екі резервуар салып бітірулері керек. Бұл мақсатта бюджеттен 580 миллион теңге бөлінді. Бұл ғимараттың ішінде су дайындау станциясы болады. Ол 1650 су кубын өңдеуге арналған және тағы екі резервуар мен фильтрлер бар. Қазір кәріз жүйесі жұмыс істеп жатыр, дейді Асылтау жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ершат Мамырбаев. Алғашқы резервуар үшін қазаншұңқыр қазылып қойған, оның құрылысына қажетті делінген барлық материал әкелінген. Биылғы жылы мердігерлердің айтуынша 200 миллион теңге игерілу керек, шамамен 100 миллион жұмсалады. Тағы 125 миллионды 2018 жылдың 90-ына дейін жұмсау қажет. Бұл жерде 80% бар, 20% қалып отыр, қоршау мен қабырға қалды. Қазір 42-тің жұмысы болып тұр. Бірақ қазан айы шешуші болады. Егер өздеріңізді көрсетпесеңіздер, келісім шартты жауып тастаймыз. Ықылассыз мердігерлер бар. Егер сіздерді де осы тізімге қоссақ, осыдан кейін мемлекеттік сатылымдарға қатыса алмайсыз, дейді Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов. Ал Амангелді ауданының Амантоғай ауылдық округінде биылғы жылы Ақбұлақ бағдарламасының аясында су таратқышты эксплуатацияға жіберді. Кеңес одағы кезінде салынған су құбырының тозығы жеткен. Бұл сарапшылардың айтуы бойынша, айтпақшы құрылыс жұмыстары өткен жылы басталып та кетіпті. Шамамен су құбырының 22 шақырымы салынды. Бұған 500 миллион теңге қаражат жұмсалды. Тек Амангелді ауданына ғана. Амангелді, Есір, Амантоға және Үрпек ауылдарына су жүргізу үшін 2 миллиард теңге жұмсалды. 4 ауылға су жеткізіп бердік. Егер бұрын бұл жерлерде суды тек белгілі уақыттарда ғана беретін болса, қазір үйлерге су барып тұр, дейді Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов. Около 2 миллиардов тенге. Мы выделили около 2 миллиардов тенге. Четырем поселкам дали питьевую воду. Если раньше в сутки здесь давали воду по часам в колонках, то теперь в самих домах вода имеется. Екі жылда мердігер ұйым шамамен 2 километр су таратқыш және 19 километрден астам жүйе салған. Жалдама және Амантоғай ауылдарындағы шамамен 300 үй сапалы ауыз суға қол жеткізді. 230 үйге су жеткізілді. Олардан бөлек тағы 7 коммуналдық нысан бар. Су барлық сараптамадан өткен, таза. Халық қуанып жатыр. Жаңа бағдарлама бойынша барлық үйде ауыз су бар. Береговая өзенінің жанынан су алады. Ұңғыманың тереңдігі 40 метр. Фильтрлер бар. Тазартатын құрылғыны Алматыдан алып келдік. Негізгі барлық құрылыс материалдары отандық, дейді Алюминстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Абай Мұқанов. Есть фильтры, очистительные сооружения мы привезли из Алматы. А так все строительные материалы казахстанские. Жаңа су таратқыштың ресми жұмыс істей бастаған күнінде ауыл тұрғындары мереке ұйымдастырды. Енді су олардың үйлерінде бұрынғыдай күніне 1,5 сағат қана емес, күндіз түні кіріп тұрады. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.